Assalamu alaikum, ATV telekanalının aziz ıxlaspentleri, kadirli tamasha göyler. Mineki, ıxlaspentlerimizden, tamasha göylerimizden ruhuna azıq beretuğun ömürlük maşkalaların şeşvede ülken jardim beretuğun psikolog benen sohbet körsetuğunun nöbettegi sanında baslap aldık. Demek, özleriniz jaqsı bilgen, jaqsı tanıgan psikologlarımız bizdenin birge, Janibek Shumamuratov, hemde Raya Kuandikovalar. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Әдеттегідей бізде кеуіл кейпиятлар жақсы. Енді бүгін Жәнібек аға қандай темада бүгін сізден сұрамайын. Себебі маған келіп атқан сұраулар бойынша ләж барынша солар туралы кішкене мағлұмат беріп өтсек. Мінекей қазіргі уақытқа дейін психология туралы өздеріңіздің білімдеріңізді аямай ықыласпентлерімізге, тамаша көйлерімізге ұсынып жатырсыз. Енді келін осы психология тарауындағы осы елімізде істеп жатқан өздеріңіздің істеріңіз, өздеріңіздің нәтижелеріңізбенен танысып өтсек, себебі құры сөз, құры сөз емес, істеп жатқаныңызды іспенен де дәлелдеп жатқаныңызды бір айтып өтейік бүгін. Себебі біздерде ықыласпентлерде сондай нелер келіп жатыпты, қазіргі уақытта бірқанша көрсетулер болды, һәм солардан өзінің үйренгендері бар, және сол көрсетулер арқылы психологияға қатты қызығып жатқандар да ұшырап жатыпты. Һәм біз қалай ол психологларға байлансамыз, қалай оларға қатынасақ болады, я бірде курслары бар ма, я бірде шәкірт түссек қалай болады деген сондай сұраулар келіп жатыр. Келін бүгін сол курслар туралы және де шәкірттер туралы танысып айтып өтсек. Енді психология хақында бірінші және де толығырақ мағлұмат беретін болсам, көп адам психолог дегенде сенің жағы дәртіңді я болмаса неңді естіп отыратұғын адам деген пікір бар да, бұл надұрыс пікір да. Психолог біреудің дәртін естіп отыру үшін құр вазипасы одан ібарат емес, дұрыс, енді ішіндегісін айтады, бірақ құр оны тыңлап отырушы инсан емес. Психолог деген бұл бір сөзбенен, алдыңларда айтатұғын қысқа бір сөзбенен, я болмаса бір гәппенен психолог мынандай ғой деп айтатұғын ілім емес бұл. Бұл үлкен ілім болып есептелінеді. Мысалы қарасақ, медицина жөнелісінде мысалы бір біз врач дегенде әмме тәріплеме бізді емлейді деп ойламаймыз ғой, дұрыс па? Мысалы жүрек бойынша басқа врач болады, көз бойынша басқа врач болады, һәм ішкі құрылыслар бойынша басқа, яғни айтқанда әр түрлі бөлімлер болады. Әне психолог болса психология ілімінде де тап сондай болып, әр бір адамның өмірге деген көзқарасы, пікірлеуін әр тәріпке, яғни айтқанда мысалы финансовый білім, өзіне сенімді асыру, я болмаса денсаулықты дұрыслау дегендей, бұндай көп әр түрлі бөлімге бөлінеді бұл. Соның бәршесін үйрететұғын сол психолог болып есептеледі. Психологтардың да өздері бөлінеді дара-дара. Енді біздерде халқымыз тек ауырған уақытында докторға барып үйреніп қалған. Негізінде уақытлы-уақытлы ауырмай тұрып докторға көрінсек көбірек пайдалы. Сол үшін психолог дегенде түсінікті сәл өзгертсек болады екен. Психологқа келу үшін шартлы түрде бір машқалаға түсіп алған болу шарт емес. Яқ, шарт емес. Психологқа жаңағы айтқанымыздай надұрыс пікірі болған үшін, мысалы кімдір психологқа бардым десе, надұрыс пікірлейтұғын инсанлар оған басқаша қылып көз қараса қатты, психологқа баратұғындай не болды, психолог ондай, я болмаса өзің шеше алмайсаң ба, психологпенен не қылатын дәрежеге келіп қалдың ба деп, бұны бір үлкен бір надұрыс нәрседей қылып көз қарасы қылады да, бұл нәрсе дұрыс емес. Психологқа раважлануды қалеген адам, яғни айтқанда бүгінгі күні жақсы, бірақ бұдан да көп раважлануды қалеген инсан психологқа келіп өмірге деген көз қарасын өзгертіп және де раважлану үшін психологқа хабарласса болады. Әлбетте, қазіргі уақытта бір дәрежеміздің, жағдайымыздың бір ешқандай бір шегі жоқ. Мен әйне шыңына жетіп болдым деген нәрсе жоқ. Әлбетте, әрі қарай раважлану үшін еле бір қанша бослықлар бар. Демек, және екінші тайпа инсандар бар, ол психологтың білген мен де білемін деген. Сонда инсандар болады, ой, не айтады дейсең, сол баяғы нандай-нандай ғой деген нәрселер. Бірақ қазіргі уақытқа дейін көрсетулерде әр қандай теманы қойып айтып-айтып әсте-әсте жатырмыз. Өздері де аңлап отырған шығар, бір құрдан-құры сөйлеп жатқан жоқ, кішкене болса да бір білім бар екенін өздері де біліп отырған шығар. Енді келін, Рая ханым, курслар бойынша кішкене танысып өтейік. Қандай-қандай курслар бар? Әйне өзіңіз аялдар һәм балалар психологысыз, әйне аялдарға арналған, болмаса бала тәрбиесіне арналған қандай курслар бар?
Енді психология бойынша Жәнібегім жақсы түсіндіріп айтып отырды, дұрыс айтып отырды. Қазіргі күнде психологқа барды десе, көпшілік жағдайың жақсы болмай қалды ма, сен мұрзат қинап жүр пе деп, сондай неменен оған жауап айтқан уақытында ол инсан одан ұялып, яғни қысынып қалады да. Мен маслахат берген болар едім, еш уақытта стреске түсіп емес, я болмаса жағдайың жақсы болмай қағанда емес, рауажану бойынша да келсе болады. Менің курсларыма келетін болсақ, қазір жас қызларымыз тұрмысқа таярлау курслары бар. Һәр бір қыз бала өмірде жақсы шаңырақ болуды қалайды, бірақ қазіргі күнде күнге шекем шаңырақ хақында білім өтілмегенлігі үшін да көпшілік семьяларда, шаңырақларда келіспеушіліктердің келіп шығуы да сол білімсіздіктен, да, яғни білім жетіспеушіліктен. Ол тұрмысқа шыққаннан кейін қандай болу керек, келіннің вазипасы не, өмірлік жолдасына қандай мәміледе болу керек, әмме-әммесін осы курслар дауамында түсіндіріледі. Оның аты да айтып тұрыпты, тұрмысқа таярлау деп. Бұл тұрмысқа таярлау курсларымда әзір мыңнан зият қызлар оқыды. Әммесі маған өзінің нәтижелері менен бөлісіп тұрады. Әмде тұрмысқа шығып болып та келуге де болады. Мысалы, біздер тұрмыс құрдық қо, енді бұл кеш болды қо демесін, олар кеш қалған жоқ, еледе олар тұрмысқа шығып болған болса да, сол шаңырақ хақындағы білімлерді алу ұшында екінші неміз бар. Тұрмысқа шығып болған қыз келіншеклерге «Хаяллық сырлары» деген курсымыз бар. Оған келіп те оқыса болады. Бұлардың ішінде әмме сол шаңырақты бекемлеу, өмірлік жолдасты рауажландыру, оны қолап қуатлау, жақсы сөйлеу деп, енді бұлайынша әмме біледі оны, бірақ оның ішінде тек жақсы сөйлеуді үйретпейміз. Шаңырақтағы орны қайерде, ол ер адаммен қандай сөйлесу керек, балаларына қандай тәрбие беру керек, бәрші-бәршісі сол курслар дауамында үйретіледі. Келін, еледі толығырақ мағлұмат беріп өтейік. Ол әйне қайсы-қайсы күндерде болмаса хаптеген неше күн және қайсы-қайсы мезгілдерге қойылған себебі қазіргі уақытта, менде осындай импонент пайда болды, мен барып қатынасам болады екен деп отырғандар еледі екіленбеу үшін толығырақ мағлұмат беріп өтейік. Енді әр бір курстың күллері 7 күн. 7 күнлік курс болып есепланады. 7 күннің ішінде ол инсан басқаша көзқарасты қарайды өмірге. Сенімі артады, әмде шаңырақты бекемлеу үшін ода да күшлі іштен өзінің рухан тетіклігін сезінеді, әмде бір өзімнің шаңырағымды енді өзімнің қолымнан келеді екен деген сыр сынатылардың бәрі үйретіледі ол жерде. Себебі сол сырларды білмегенлігі үшінде көпшілік қызларымыз қазір қиналып жүрді да. Тұрмысқа шығу үшін көпшілік қызлар қорқады. Ол курсты оқыған қызлар тұрмысқа да шығып кетіп жатыр да, сол 7-ші күннің өзінде шығып кеткендер бар. 7 күнлікті маған сол бір букет гүлді әкеліп берді. Ертеңіне сол өздеріміздің сондай группамызда бар оқыған қызлар нәтижелерін бөлісетін группа да ашып қойыппыз. Сол жерде осы Қарақалпақстандағы бәрше қызлар, оқыған қызлар бір-бірімен пікір алмасады. Әм сол неде орамал тағып, мен тұрмысқа шықтым деп суретлерінде жіберіп қойған нәтижелерін көргенбіз. Бұл тұрмысқа шығуда ол қызлардың өмірге деген көзқарасы, қорқулары кеткен соң адамның санасы басқарады ғой. Сол қорқулар кеткен соң ол өмірге деген несін, ол өзінің жолын өзі ашады. Көпшілік айтады ғой, менің жағдай не болды, мен жасым өтіп кетті, тұрмысқа шыға алмай жатқан қызлар да бар. Бұның себептерінің әмбесі өзінің ішінде болады, яғни санасында болады. Сол санасындағы бәрше нелердің бәрін түсініп, осы жерде аңлап жеткеннен кейін ол қорқулар кеткен соң ол тұрмысқа шығып кетеді. Яғни тұрмысқа шығу өзінің жолын, яғни өзі ашады. Қаяқтан? Мына санадан. Санада қорқуларды жеңген уақытта оның жолы ашылып, тұрмыслары келісіп кетеді. 7 күнлік курс жете ме? 7 күнлік курстың ішінде олар өзгеше бір инсанға айналады. Келіп, қатынап көруіңізді мәслихат береміз. Әлбетте өзімнің таныстарыма да ұсыныс етіп көремін. Негізі өзімде келгім келіп отыр. Ер азаматларға қалай тұрмысқа таярлау, ер азаматларда курс бар ма? Ер азаматларға, мысалы, менің өзімнің жазған курсым бар. Яғни, бірінші болып өзімде сынағанман, өзімді 180 градусқа өзгерте алғанман, әмде курс қылып дүзіп шыққанман, 7 күнлік курс шығарғанбыз. Авторы өзім болып есепланамын. Әлбетте, Рая қолдап-қуатлап өзінің базы бір маслахатларын береді. Себебі біз екеуіміз әрдайым ойласып, мысалы,
маған да қосымша қылуы мүмкін. Мен бір затларды ойлап тапсам, маған да қосымша қылады. Назатларда бар ғой, назатларда бәлкім пайда істеп қалар деп. Сондай қылып, мен өзімді өзгертемін, курсын түзгенмен, автор өзімі сатланады. 7 күннің ішінде бір инсан 180 градусқа өзгере алады. Анық. Ең ұзақ істескен адамыңыз қанша уақыт болған? Ең ұзақ. Ең ұзақ істескен адамым 10 күн. 10 күнде мысалы болды, мына адам енді пайдасы жоқ, яғни айтқанда енді қиынау бұл адамды үсілеу деп, мысалы шетелдерден айланып келеді ғой, ана елге барып көрді, мына елге емін таба алмай болды, яғни стресстен шыға алмай болды, енді жәрмектен басқа адам қамады деп келген уақытта ең көбі 10 күнде шығара алған. Бірақ бәрібір нәтижесі болған. Әлбетте нәтиже көрмей шықпайды ғой. Шығармаймыз нәтиже көрмей. Нәтиже көрмесе, енді өзіңіздің де сондай бір жақсы әдетіңіз бар екен. Сізге алдын көрмеген бір машқалалар менен келіп қалса, онда зерттеуге түсіп кететін әдетіңіз бар екен. Маған алдын тәжірибемді ұшырамаған болса, мен оны анықлап ақырына жетпегенше ол адамды жібергім келмейді. Демек, соның менен істесе, оның ішінде не бар, алдын мен көрмеген не нәрселер бар деп, соларды ақтарып бәрін шығарасыз. Енді қазіргі уақытта келін біздерге қызық болып отыр, елімізде халқымыздың санасы өзгеріп отыр ма? Яғни тек қана бір машқаламен емес, тек былайынша аравожданамын деп келіп отырған адамдар бар ма қазір? Әлбетте дым көп келіп отырғандар. Мысалы жастарымыз келеді, һәм де үлкен-үлкен бизнес иелері келеді. Мысалы бизнес басылап жүрді, бизнес істеп жүрді көп адамдар. Түсінгенлері келеді, түсінбегенлері мен бизнесті білемін ғой дейді. Дұрыс біледі, бірақ бұл жерде бизнесті ондай етпісіле, бұндай етпісіле деген нәрсе емес, басқа нәрселерде үйретіледі да. Мысалы, алдын айтқандай, мен білемін деген уақытта сана өзіне тосық қояды ғой. Сондай қылып жүргенлер енді не қылмауы мүмкін, бірақ көп бизнесмендер келеді де, һәм оқиды да, һәм де түсінеді көп нәрсені. Хе дейді, біздер психологияны надырыс түсінеді екенбіз ғой, психологияда ұлыма басқа нәрсе бар екен ғой, мен қазір өзімді күшлі бизнесменмен деп ойлап жүрсем, сіздің қасыңызға келгенімде мен білмейтін нәрселерім көп екен ғой, ақшаменен де істесудің өзінің жолдары бар екен ғой, адамменен істесудің де өзінің жолдары бар екен ғой, келген адамменен де қайтып сөйлесудің өзінің ұсыллары бар екен ғой, біздер соларды білмейді екенбіз ғой. Жұмысшыларымызбенен, командамызбенен қайтып сөйлесу керек екені, оларға қандай мұнасабетте болуымыз керек екенлерінің әмесінің сыры бар екен ғой, біз құр білеміз деп жүре береді екенбіз ғой деп, сондай курсларымызда қатынасып, һәм де өзлерінің бизнесларын және де раважландырып отыр. Бәрі оларда нәтижелі. Әлбетте нәтижелі, һәм де оларға көбінесе көп шәкіртлеріме сондай шарт қоямын, курс дауамында маған қайсыдыр бір нәтижеңізді көрсетесіз. Яғни мақсат жаздырамыз, мысалы, я машина алу керек, я үй алу керек, ұлыма өзінің өміріне жаңа бір нәрсені кіргізу керек. Қандай болса да өзінің бір нәтижесін көрсетіп кету шарты қойылады. Мә, жақсы шарт екен. Ең болмады дегеннің өзінде бір жай емес, машина алып пайда деген. Енді Рая ханым, келін, қазіргі уақытта тағы бір мағлұмат сұрайық сізден. Бұл жерге келіп оқып отыратын, сондай бір уақыты болмайтын, не бірде бір ара қашықтыққа байланысты бұл жерге қатынай алмайтын сондай инсандар да бар. Біздерді қазір Қарақалпақстанның әрбір районынан, әрбір шетінен біздерді тамашалап отырған болуы мүмкін. Һәм де ішінде осы көрсетулерді көріп отырып, қызығушылығы оянып отқандар, психологияны елі де тереңнен үйренуді қалап отырған инсандар үшін қандай қолайлықтар, қандай жеңілдіктер бар? Енді дұрыс сұрау бердіңіз, жаңағыда да айтып өтемін деп не қылып едім. Біздер сол районлардан біздерге де хабарласып атырыпты, һәм де оларға үйінде отырып оқу үшін онлайн курслар шөлкемлестіргенбіз. Әлбетте видео тәрізде. Біздер оқуды келіп оқып отырғанларға қалай өтсек, оларға да дәл сондай етіп видеоға түсіріліп тұрлады, доскіге қалай сызып, бәрі затты сол жерде көріп үйренеді. Яғни осы жерге қатынасқандай болып. Онлайн. Онлайн тікелей, онлайн мына жерден видеодан көру арқалы оқиды. Бұл жерге келмесе де, ол үйінде де отырып, сол доскіге сызған затларды, сол сөйлеп отырған затлардың һәммесін курс дауамында не айтылады, олардың бәрін үйінде отырып оқуға имканияты бар.
Енді қазіргі уақытта мейлі ол мағлұматты да бердік, ол да біраз инсаларға үміт оятып отқан шығар қайттан. Енді қалай байланысса болады сіздерге? Оны да келтіріп өтейік. Қалай байланысқанда сол администратор қызларға хабарласады, һәм де солардан сол курслар хақында мағлұматлар сұрайды. Бізлерде ондай курслар көп, жаңағы хаялы һәм тұрмысқа шығу деп айттым ғой, һәм де хамледарлыққа даярлау курслары бар. Енді ол баланы қалай тәрбиелау керек, бала тәрбиесі хақында курслар да бар. Сондай-сондай курслардың атлары көп айта берсек. Мен ең-ең кереклісін айттым. Одан соңда оқиман десе курслар көп. Һәр бірінде өзіне жараса білім бар. Демек, қандай дәстүрлі курслар болса, тап сол курслардың онлайн форматында да жұмыс алып барып отырсыз. Демек, онда сол психология қызыққан инсаллар үшін келіп қатынайман деп отқан және де онлайн курсларға қатынайман деп отырған инсаллар үшін экранда номерлерді қалдырып кетеміз, һәм сол номерлерге қоңырау етіп байланыссаңыз болады. Әлбетте, өміріңізде бір түскіліккке түсіп жүретұғында ешқандай ешбір инсанда машқала жоқ, тек қана сол психологларымыз айтып өткеніндей, һәммесі санада. Санадан ол затларды шығарып тастасақ, біздерді еш нәрсе басып тұра алмайды. Әйне, сондай түсінікке ие болуыңыз үшін мүмкіндігіңіз барынша психологларымызға хабарлассаңыз, және де оған да мүмкіндігіңіз болмайтын болса, көрсетуді үздіксіз тамашалап барсаңыз, өзіңіздің өміріңізде үлкен өзгерістерді көресіздер. Енді Жәнібек аға, қазіргі уақытта дейік бір 2-3 жылдықта біздерге сондай мотивация деген сөз кіріп келді. Мотивация қазір енді әмме түсінетін шығар, жақында кіріп келгеніменен бұл әмме инсанның санасын жаулап алды. Мотивация деген, яғни бір іске, маса өмірге алдыға талпынуға деген жігерлендіру, күш-қуат бағышлау болып есептеледі. Енді сондай болады, біз мысал дейік, сізден осы көрсету уақытында сондай мотивацияларды алып кетеміз. Инсан ондай болмау керек, бұндай болмау керек деген ақылдар. Ол мотивация бізге әр кетсе 2 күн жетеді, болмаса 3 күн жетеді. Енді тұрақлы түрде сондай бір мотивацияда болу үшін қандай сондай бір мотивация бере аласыз? Яғни тұрақлы түрде өзіне сақланып қалатын мотивация. Енді мотивацияны тұрақлы түрде алу үшін бірінші нөбетте санадағы жаңағы қорқуларды шығарып алуымыз керек. Һәм де пікірімізді өзгертіп алуымыз керек біздер да. Мысалы, азыр мотивация жағы 2 күнге жетеді, 1 күнге жетеді деп атырмыз ғой. Себебі оның ар жағында санада бәрібір надұрыс пікірлер бар да. Һәм де болар болмас жаңағыдай түсініктер бар. Солардың бәрі әммесін біз өзгертуіміз керек та. Енді біз қашанға шы мотивация алып жүреміз? Соның үшін біз бірінші нәубетте санамызды өзгертсек, бізге мотивацияның керегі жоқ. Яғни айтқанда, мынақтағы пікірлерімізді, өмірге деген көзқарасымызды өзгертіп алуымыз керек. Һәм де біздің үлкен мақсатымыз болу керек. Мақсатымыз сол дәрежеде болу керек. Хаттегі, не десек болады, бұған көплеген біз әрекет қылатын дәрежеде үлкен мақсаттар қоюымыз керек та алдымызға. Мысалы, мақсатың не десе, оқуға кірсем болды, жұмысқа кірсем болды, машина алсам болды. Бұлар көп емес та, бұл мақсаттар. Яғни аңсат мақсаттар бұлар. Біз одан да көбін, яғни айтқанда үлкен-үлкен мақсаттар қоюымыз керек. Мен еліме мынандай үлкен офис ашамын, я болмаса мынандай үлкен оқу орайы, я болмаса мен еліме үлкен қызмет көрсететін мынандай нәрсе істеймін. Мысалы, Microsoft-ты ашқан Билл Гейтстің өзі де, мысалы, менің ойлап тауған ертең осы программам әр бір үйде, яғни жер жүзіндегі әр бір үйде тұрады деп айтқан. Яғни міне бұл мақсатына жетті. Міне тап сондай қылып бізде үлкен-үлкен мақсатты қойғанымызда бізге мотивация деген онша не бола бермейді. Енді алдыға мақсат қою, дұрыс мақсат қою деген темада бір айтып өттік, одан кейін және үзіп-үзіп айтып өттік, бірақ дегенменен де бәрібір бұл тема таусылмайтындай. Келін, алдыға мақсат қою деген нәрсені келін қайттан бір айтып өтіп кетіңіз, сол алдыңғы көрсетулерден алған мотивациясы деп шамаласып тұрғаларға қайттан бір мотивация болсын. Мақсат дегеніміз енді мысалы біз машинада отырсақ, бір жерге баруымыз үшін бізге бензин керек. Дұрыс па? Ал адамдағы мақсатта тап сондай. Біз бір жерге баруымыз үшін, жетіскерлікке ерісуіміз үшін бізде мақсат болу керек. Әне, сол уақытта біз әрекет қыламыз. Ал мақсатсыз болса біз еш нәрсеге ерісе алмаймыз. Демек, мақсаттың өзі үлкен болу керек. Кішкентай мақсаттар болса, оған ерісіп болғаннан кейін
ары қарай ұмтылуға мотивация болмай қалады. Дұрыс. Енді мотивация деген түсініктің өзі әрбір инсан дұрыс аңлау керек. Мотивация деген мысалы жығылған адамды болмаса жатқан адамды орнынан тікейтіп қою, арман қарай итеріп жіберу емес. Әлбетте ары қарай жүріп кету болмаса ары қарай әрекет ету әрбір инсанның өзінің қолында. Енді Рая ханым, күніменен айтып отырмыз, имканиятлары her bir imkaniyat derecesindeki insanlarga psikologiyalık elemini ravajlandıru üçün sonday bir imkaniyatlardı berip atırmız. Endi hazırgı vaqta sol eñ tömen uluma imkaniyatı joq degen insanın özine de bizlerde oylap qaraytıqın bolsaq ajayıp imkaniyatlar bar eken. Bular sanaga şınıq ülgüsü jäne de Janybek ağamızdıñ şarğan neke jazıp koyup jaña ömir kupiyası degen kitapta oqıp çıksañız boladı eken. Енді бұларды кітабыңызды оқып, бұларды істеп отқан инсанларға және қандай мәслихаттар бересіз? Енді психологияны оқып болдым дегеннің өзі қате да. Мысалы, мен неше жылдан бері, 10 жылдан бері осы психологияны білетін болсам, елге кешегім тоқтап қалғаным жоқ. Себебі инсан бесіктен сол қабірге шегем ілім ізле дегені бұл сананың ауқаты білім болып есепталады да. Біздер білімнен тоқтадық дегені бұл өмірде пікірлеуіміз, яғни өмірде жасауымызға өзінің несін тигізеді да. Соның үшін де мен айтқан болар едім. Енді спортшы сол неде залда шұғылланып, спортпен шұғылланып бір чемпион болғысы келеді, дұрыс па? Һәр бір адам өзінің өмірінде чемпион болғысы келсе, міне, мына санаға шынығу, яғни санасын шынықтыру шарт. Санасын шынықтырған уақытта ол өмірде чемпион болады. Яғни біздер санамызды қанша шынықтырсақ, өміріміз соншалы дәрежеде көз аласады. Біздер бұл білімді не үшін һәр көрсетуде шынығуларды айтып отырмыз, себебі бұның нәтижесі бар. Мен де мысалы үшін бұны жазып болып болды, мен қазіргі жағдайым жақсы, жұмысым жақсы, хәмме затым жақсы деп тоқтатып қойсам, бұл сана азықтан тоқтайды. Яғни һәр ме уақытта біздер өзімізге өзіміз жаңағы айтып отырған мотивация ұсының ішінде бар. Өзіңе өзің мотивация беріп, қолдап, қуатлау беріп, бұл өзіңе деген сенім асқаннан кейін ешкімнен күтпейсің. Қазіргі адамдардың хәммесі біреуден күтеді. Мен көпшілік хаяллармен істескен уақытымда ауқат пісірсем, жақсылап нан жауса, менің ауқатымды мақтаса, маған жағат сол дейді. Ол ауқат пісіріп, бір адамның мақтаулы сөзін есту үшін ауқат пісіреді. Қараңыз, соншалы дәрежеде мехірға қолдап-қуатлауға мұқтаж, сенімі жетіспейді, өзіне өзі мехір жетіспегерлігі үшін. Бұл санаға шынығулардың әмесін алып жазса, ол инсан ешкімнен күтпейді. Бізлерді күтпегенде беріледі. Бұны жазған уақытында ол адамларға сен өйтіп жағынуың шарт емес. Солайынша сен өзіңің менен өзіңді өзің алып шығасаң бейкшіңға, атрафтан қолдап-қуатлаулар күтпесең де беріле береді. Міне сол затты мен халқыма айтқан болар едім. Сіздерді ең бір рауажландыратын бұл сіздердің санаңыз болып есептелінеді. Рухиятыңыз көтеріледі. Сіздер сау саламат, рухан тетік һәм сабырлы инсан боласыз. Һәм өмірде де өз орныңызды тауға алып келеді. Санаңыз еш уақытта сіздердің шынығуыңызды һәмме уақытта беріп тұрсаңыз, ол сіздердің жұмысыңызда да, жәмиеттегі орныңызда да, үйіңізде де һәмме жерде бұл өзінің нәтижесін көрсетіп береді. Сабырлы болсаңыз, балаларды тәрбиелеуге де жақсы нәтиже береді. Өмірлік жолдасыңызбен сөйлескен уақытыңызда да жақсы нелер береді. Бұлардың барлығы бұл өзінің сол санасы шыныққан уақытта өмірде 100% нәтижеге алып келеді. Һәр тарапымен. Демек, бұл санаға шынығу үлгісін жазып болдым деген нәрсе жоқ. Жазып болдым әлі деген нәрсе жоқ. Өмірінің соңына дейін жаза берсе болады бұны? Жаза берсе болады. Әлбетте, жоғарыда айтқанымыздай, денемізге азық бергеніндей, рухымызға да азық беріп тұруымыз керек. Денемізге азық бермесек не болатұғын әмме жақсы біледі, тап рухымызда дәл сондай рухымызға тұрақты түрде азық беріп тұрмасақ, ол да жақсы емес ахуалға түсіп қалуы мүмкін. Енді сіздің қазіргі өтіп отырған тренингілер, курсларын бәрін есептеп айтқан болса, енді білмедім, әмесін реже-режемен болып отқан жар, бірақ мен әзір әмесін деп ойлап отырым, бір аптеде үлгіресіп оның бәріні? Бір аптеде мысал, я бірде деп, бір апте бұлай, бір апте бұлай. Бір курс, бір апте. Бір курс,
bir hepte o hesap. Demek tolık bir kursu ısı haptede bolmalı, kiyin basa kursa oydu. Kiyin basa kursa oydu. Mesela, janağıday aldınlarım ayda toğnedim o, mesela köp adamlar birden janağıday biznes kurslarda nelerde oğuydu da, meyli oğuy versin, oğan hiç, men karsılığım yok, tanlı özlerinde her insan. Bırak, bu mesela birinci klastan bas, biz birinci klasta alpbeni üyrenmeyi tırp, biz 10-ci klasın kitabını oğuy almayımız o. A bırak köpçilik adam soğan hareket isliydi da, biz birinci op, hemme vaxt birinci klastan üyrenmemiz gerek. Birinci klas degenim sol, men özümde özgertemen degen kurstu sonu ışın men düzüp şıktamman. Sebepi köpçilik adam, anayakta oğudum, mınayakta oğudum deyip, bırak men sorayman, kane nege yerstin desem, hiç kanday netice yok, bırak ol hemme narseni bilet. Al bırak, netice yok. Yani, sonun için ben aytaman, hemme vaxt birinci klastı oku gerek insan. Birinci op, özünün ruhi jağdayın, özünün pikirleulerin, özünün korkularını jeñip alu gerek. Misal, köp adamlar biznesde jürpte, jaksı akşa toop jürpmen, jaksı jürpmen deu mümkün, bırak, bılayınca sırttağı adamlarga bildirmeu mümkün, bırak, sol insanın içinde bäribir korku var. Bäribir, bılayınca aytpauı mümkün, bırak, sol insanın içinde bäribir korku var. Al, psikolog bolsa, ani sol korkuudu alıp tastau psikologun vazifası. Bırak men onu özüm jeñemen, ütemen, bütemen deyim, bırak bäribir içinde korku boladı. Kança ol jumıslar jürüsüp atkan bolsun, kança köp akşa tauıp atkan bolsun, kança jetiskerlikke erişsin, bırak bäribir içinde korku boladı. Jäne de köp insanlar özünen kızganadı da, yağına aytkanda özüne osunday şınıguularды alıp beruudu, ya bolmasa özüne jaksı kiyimler alıp beruu, ya bolmasa özüne jaksı jakıpsı bilimlerde alıp beruudu özünen kızganadı. Mesela eş uakt bu alemde heç narsenin kızganbao kerek, yağına birinci bolup özüne alıp beruu kerek, jaksı kiyimdi, jaksı tamakты, jaksı osunday şınıgular, kitaplар, jaksı bilimlerde özüne alıp beruu kerek insan. Міне. Азыр бір вақия есіме түсіп отырды. Бір кісінің үйіне бір жақын досы қыдырып кепті да. Сөйтіп тұрып, жаңа кісі, "Вай, менің жақын достым келді. Балам барда базарға барып көшіп кет" депті. Яғни, базар жақынлау жерде екен, көшіп кет депті. Біраз уақыттан кейін баласы айланып кепті. Хәм қолында еш нәрсе жоқ екен. Сорап, "Хау, сен неге еш нәрсе алып келмедің?" десе, жаңағы перзенті айтыпты да, "Мен депті көш сататын жерге барсам, маған көш берің" деп айтсам, "Мен саған" деді, "Хазір сармайға ұқсаған көш беремін" деп айтты депті. Мен ойландым да, сармайдай көш болса, мен оның орнына сармай алсам не қылады деп, сармай сататын жерге бардым депті. Сармай сататын жерге барып, "Маған сармай берің" десе, "Мен хазір саған балдай сармай беремін" деп айтты депті. Сөйтіп тұрып ойланып қалдым да, мен балды алсам не қылады оның орнына деп бал сататын инсанға бардым депті. Бал сататын инсандан маған бал берін деп сорасам депті, саған азыр судай тынық бал беремін деп айтты депті. Хәм мен ойланып қалдым да, мен судай балды алатын болсам одан су өзім үйімде де бар ғой деп үйге қайтып келдім, еш нәрсе алмай, су өзімізде де бар ғой деп сөйтіп тұрып жаңағы кісі айтыпты да, "Менің балам қатты ақыллы ғой, бірақ көп жүріп тұрып аяқ киіміңді тоздырған шығарсаң" ә десе, "Яқ аға, мен қонақтың аяқ киімін киіп кетіп едім" деп. Яғни айтқанда, бұл қызғаншық инсан да міне. Соның үшін біз әлемде қызғаншық болмаймыз. Ондайлар біздер де қызғаншық деймін, пайдасына бүтін деп айтады біздер оны. Негізінде әне сол қызғаншық инсан бұл деп есептеймін. Терминдерді де сәл-сәл өзгертуіміз керек екен біздерде. Ол пайдаға бүтірлік емес, ол қызғаншақлықтың белгісі екен ол. Енді Жәнібек аға, көрсетуіміздің уақыты шекленген, сол үшін бір сұрағым қалып қоймасын беріп өтейін. Қазіргі уақытта мысалы білімнің түрлері көп қой біздерде, қазір үйренетін білім көп. Әйне қазіргі уақытта талап етілетұғын және де көбірек сұранысқа ие қандай білім? Енді мен адамларға айтқан болар едім, біз финансовый білімді үйренуіміз керек та, яғни айтқанда ақша хақында білімді үйренуіміз керек. Себебі көп адамда ақша хақында білім жоқ. Мысалы біреулер айтуы мүмкін, "Ой, ақша хақында оған не білім керек?" Яғни ақша хақында білім керек. Біз бай болып жасауымыз үшін бізге ақша хақында білім керек. Яғни айтқанда актив, пассив. Актив дарамат, пассив дарамат деген нәрселер бар. Мысалы біз үй сатып алдық, оны құр қойсақ, бұл пассив болып есептелінеді. Яғни айтқанда, бізге ешқандай пайда түсіріп тұрған жоқ. Біз ол үйді алып, оны ижараға берсек, әне бұны біз
пассив дарамат деп эсептейбиз. Яны бизге һәмме вакыт дарамат түсүп тур. Енді актив деген бар. Актив дегеніміз біз хеш нәрсеге ақша тікпей бізге ақша түсіп тұрса, яғни біздің қызметімізсіз ақша түсіп тұрса, бұны актив деп айтамыз. Ал актив дарамат деген бар, біз қайсыдыр бір, яғни біздің минетіміз арқалы тауылатын ақшаны актив деп аламыз. Міне, біз осы финансовый білімдерді жақсылап түсініп алсақ, біз әлбетте жетістікке ерісеміз. Яғни айтқанда, мысалы кімдір ақшаны ұстап қалу үшін мен машина аламын дейді. Мысалы қарап тұрсақ, бұл надұрыс. Біз ақшаны ұстап қалу үшін нәрсе алмауымыз керек, біз ақшаны көбейту үшін нәрсе алуымыз керек. Міне, егер біз ақшаны ұстап қалу үшін үй алсақ, ол біздің ақшамызды ұстағаннан бетер, бізден әрдайым ақша жеп тұрады ол. Я болмаса, ақшаны ұстап тұру үшін машина алсақ, ол бізден машина үшін хақ, яғни ақша алып тұрады бізден ол. Машина өзіне, бензиніне, әр нәрсесіне ақшамыз кетіп тұрады. Біз ақшаны ұстап тұру үшін деп сілеген нәрсеміз дұрыс. Біз ақшаны ұстап тұру үшін ақшаны тікпей, ақшаны тауы үшін ақшаны тіккеніміз мақұл болады. Өзі сонда бір терминді естіп қалып едім. Кәмбағал адам пұлды өзі тауады деп. Ал бай адамлардың пұлын пұл тауады деп. Сондай нәрсені естіп едім. Мен көп болды, анық сөзбе сөз дұрыс айтпаған шығармын, бірақ ұлымалық мәнісі сондай еді. Яғни бай адам пұлды пұлға таптырады деген. Енді келіп отыр деп. Бай адам пұлды пұлға таптырады деген. Демек, бұл жерде де қарайтын болсақ, мақсатты дұрыс қою керек. Яғни алдыңғы біріншісі мақсат ақшаны ұстап қалу, екіншісінде біздер айтып отқан жақсы мақсат ол ақшаны рауаждандыру. Демек, бәрібір де сол мақсат қою, дұрыс мақсат қою деген теманы жақсылап үйреніп алуымыз керек екен, себебі бұның өзі үлкен пайда тигізеді. Демек, ықыласпентлерімізге, осы тамаша көрерлерге ілажы барынша толығырақ курслар бойынша, онлайн курслар бойынша мағлұмат бере алдық деп ойлаймыз. Және де шала қалған жерлер жоқ қой, айттық қой басым көпшілігін. Әлбетте. Демек, олыма естен шыққан жерлер болатын болса, алдағы көрсетулерді де айтып өтерміз. Әлбетте, біз АТВ телеканалында сіздерменен біргеміз. Әлбетте, сіздерді бізденменен біргесіз деген үміттеміз. Демек, құрметті психологлар, біздерге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетіп атыр. Көрсетуіміздің соңындағы түйін сөздерді айтсақ болады. Әрбіріңіз мінекей өзіңіздің келешегіңізді жақсы қылу үшін әрекет істеп жатырсыз. Мен сіздерге мәслихат берген болар едім. Келешегіңізді жақсы қылу үшін рухи білім алың, яғни санаңызды байытың. Сол уақытта сіздің ойлаған келешегіңізді өзіңіз жарата аласыз. Бай болуды қалесеңіз, бірінші нөбетте финансовый білімдерді алып алыңыз. Әмде бай болып, әз етіп жасаң деген сөзді қосып қойсақ болады. Себебі біздерді әзіргі уақытта нәпсіміз бәрібірде әзілікті талап етіп тұрады. Демек, әзіздер, әлбетте әр көрсетуде өздеріңізге жетерлі дәрежеде мәслихатлерді, білімлерді психологларымыз тарапынан беріп атырмыз деп ойлаймыз. Себебі халқымызға, яғни бұл көрсетуді ашқаннан мақсатымыз де сол халқымызға сондай жақсы білімлерді беріп, олардың да тұрмыс тәрізін рауаждандыру һәм де жақсарту болып есептеледі. Демек, әзіздер, алдағы уақытта жақсы күндерде, жақсы кейпиятта АТВ телеканалында көріскенше, хош, сау, саламат болыңыз.